жалғастырайық. Мінекей келесі бұл өнер көрсететін мінекей. Екі айтыскерімізде бүгінгі Қармақшы ауданында қонақ болып келіп отыр. Бірі Биғожа Нұржігіт, Қызылорда қаласынан, Төлеген Айқын Шиелі қаласынан келіп отыр. Қош келдіріп қояйық. Бүгінгі сайысымыздың ең жас ақыны мінекей Қызылордадан келіп отыр. Қош келдіріп қояйық. Төл өнердің төрлетер атын өрге. Бұл елдің қатты күлі жастарының айтқан сөзі болады ақыл елге. Тоқпақ жау торайғырмен топқа кірер, ұлдарының тигенде тақым мерге. Ассалаумағалейкум сәлем бердім, жандары жақсылыққа жақын елге. Жау алдында тізерлер өмір сүрмей, тік тұрып өліп кетер батыр елге. Есігінен еңкейіп еніп кіріп, ел жұртты есті сөзге еліктіріп, саналы айтыс жасайық Нұржігітім, сахнада қойған соң серік қылып. Кесек кестелі сөз айтайық, көп әңгіме айтқанша көбік қылып. Себебі бұл Қармақшы киелі аймақ, тарихтан оқығанбыз көріп біліп. Сондықтан барыңды сал, нарыңды сал, бағамызды алмайық кеміттіріп. Жүзіміз төмен қарап қайтпайықша, жүз жыраудың еліне келіп тұрып ел. Балапанды қосыпты бөріге тең, жетік қыла салардай жөнмеген. Қаршығаға жіберген шүрегейін, ағайын сабырыңыз берік екен. Біздерді жұптағаны қызық болдау, біздерді жұптағаны қызық болдау. Байланып отыр екен нені бекем. Әлде мұна менің де жайым ойлап, ағамның маған берген жолым екен. Айқынның сахнада іші піспай, ермек қылып отырсын деді мекен. Менен ойнағым келет дедің, сүйкімді болғаным ғой демек менің. Ойыншық іздеп жүрген бала келсін, құрдастарым мектеп бітір мұна сенің. Құрдастарым мектеп бітір мұна сенің. Ойнағын келіп отса ойнатайын, сенде ойыншы ойнайтын жастар менен нәгигәгім. Балапан көрме мені балаңыран ашуға, тесек сені жояңырам. Ал өзімді қарсыған деп ойлама, қарсы болып отырайын мен де бұған. Сен бірақ әтеш құсап айқайлама, пісіріп ап кешкі асқа гриль қылам. Нәгигәгім. 250 мектептен үлгі алайын мен қалай, бұл жер жайлы жырламайын. Халығы қонақ жайлығын сақтаған, қонағын күтіп алар келген сайын. Жас болсақ та біздерді сыйлап жатыр, қойып жатыр аямай етін майын.
әгейгәдім. Байқаймын бұл бірдеңені ойлай отыр, өлең мен сөзің жалған толғай отыр. Айтсам деп менімен тай салмайсың, өзінше өз намысын қорғай отыр. Ағамның аты айқын болғанмен дегенмен заты айқын болмай отыр. Әгейгәдім, әгейгәдім. Өзіне өзі орды қазып алған. Әлім ау амансың ба қажығаннан. Сөзіне түсінбедім, сөздеріне түсіне алмадым деп ағасына жолдаған назы болған. Әр сөзіме қазылар қолын соғып, көрермен шапалақтап разы болған. Ақылың асқақ емес шығарыным, төрдегі халықпенен қазылардан ел. Тау мен тасқа қаншама маңдай тұрып, елім деген ерлерді баудай қырып, бабалар жанын беріп қанын төгіп, тәуелсіздік алғанбыз талмай жүріп. 91-де хан сайлап өз балаңды, алдыңа мұрат қойдың таудай қылып. Алашыңның арқалап артқан жүгін, өміріңді өзгертті балдай қылып. Сонда да еңбегім бар ештейтіндер, шатақ іздеп тұратын шалғай жүріп. Патшамызды сынаған жанды көрсем, бұл өмірден кетемін сәл қайғырып. Кейбіреулер елбасын жамандайды, ғайбат сөзден кетердей таңдай жігіп. Отанына қожайын болмақ түгіл, отанына қожайын болмай жүріп. Періштедей бошымы пәк сияқты, бойында бір кінәрат жоқ сияқты. Бала десе бар еді әлсіздігім, жолыңнан жолыққаны дөп сияқты. Бала тілі жанына ыстық тиер, тайға таңба салатын шоқ сияқты. Талабы таудайының алжанары, Түркияны өртеген от сияқты. Жүлде бере салғандар жәудіресе, көп сабағақтағы көп сияқты. Нұр жігіт көп сөйлеме маған қарап, өйткені айқын сенің ағаң болады. Кешегі мөңке билер демеп беді, іліңбеттен алатын заман болады. Сол заман кеп қалғандай шошындым ғой, сес көрсетіп отырған саған қарап. Іштен біліп туғандай қазір балдар, ағаға ақиуға маман болады. Бал екен деп бәлсініп қарамайын, олай болса тақырда шанам қалады. Өйткені атам қазақ айтқандайын, ат тепкеннен тай тепкен жаман болады. Айқынау көртілеген код дегенің код
Мен бүгін Нұржігітті жыр етем ғой, адалдықты жаныма ту етем ғой. Момахан болғанменен шын мәнінде құмнан арқан езетін қу екен ғой. Бала тілі бал деуші еді біздің қазақ, мына баланың тілі қу екен ғой. Аламанға кірмеуші еді айбаттанбай, жасындай жарқ етейік жаймақтанбай. Тәуелсіздік мейрамы бүгінгі айтыс, кетпейтін кеудеңдегі ойды ақтармай. Кешегі 86 еске түссе, кектердеп қанымызды қайнатқандай. Ұлыңды ұрып қызыңды шаштан сүйреп, төмілдіріп бағыңды байлатқандай. Жігерлі жастар сонда тізе қосып, қолменің жендеттерін жайратқандай. Бодандықтың қамытын жұлқып шешкен, жеке бастың саулығын ойлап қалмай. Біз бақытты ұлымыз азат елдің, қара шайы ішілмес қаймақталмай. Ал Нұржігіт жеңілдеп желпінеді, атанға еркелеген тайлақтардай. Ағамменен қайтесің арбалысып, сені баптап жүретін байлақтардай. Ағаны боп оданда халық үшін болайық жеңіс тойын тойлатқандай. Бірігіп қайраттылық танытайық, кешегі Ерболменен қайраттардай. Төгіс сұрған елімнен бақтабайын, ағайын олай болса тоқталайын. Гүлжаһар апайыма мың рахмет, жастардың жарқыратып жаққан айын. Қалайық осыменен доғарайық, айтыстың ғұрпынан аттамайын. Ер жеңістің сарауыз балапанын ертіп ап сахнадан аттанайын. Бұл өлкеде бабамның демі қалған, желтоқсанның ызғырық желі қалған. Егемендік не деген қымбат едің, ұлтымның ұландарын беріп алған. Егемендік бар қазақтың бас жүлдесі, 70 жыл жан күйдіріп жеңіп алған. Әгейгәдім, әгейгәдім. Өлеңмен шашымды шашып кепсің, ақындардың ұлы жолын басып кепсің. Алайғын осыменен қошаман бол, арнаға сыймай жүріп тасып кетсін. Айтса менен ғана жеңіле бер, басқа ақындар қорқып сенен қашып кетсін. Өлең айтып жүре бер жүзге дейін, жасымыз жамылдан да асып кетсін. Әгейгәдім, әгейгәдім. Сіздерде бір әрекет қылыңыздар, бізге де шапалақты ұрыңыздар. Әлі талай айтысқа келемін ғой, қайта-қайта шақырып тұрыңыздар. Әгейгәдім, әгейгәдім. Көп рахмет. Қызылорда қаласынан келген Биғожа Нұржігіт және де Шиелі ауданына келген Төлеген Айқын есімді айтыскерлерімізге қошемет беріп қояйық.